біреудің атынан бес ақтым деген. Өз 20 мың ғана ақшаң бар екен ғой. Көйлекпен бірдей бақия келеді. Не? Өзім... Қордың... Бабан сатқын? Машалла. Әне. Бақыт деген күн Құдай тағала сіз ойламаған жерден бере салады резиденсілер. Болады. Жақсылықта жарысайық деген қазір үлкен бір жиында отырмыз. Бұның анасы ғой, бара жатқан. Анасына Айша Хиджаб магазинінің атынан умраға көйлек орамалын тапсырғым келіп тұр. Келіп дүкеннен алсаңыз болады, иншалла. Мамам андай хиджаб не, я? Мама бақымыз болып кетті ба деп жүрмесін. Умраға просто андай орамалмен кіргізбейді жақта. Жарай ма? Андай әне нөмірін алып ал, апатайтын нөмірін алып ал. Инстаграмға жазып, сау, ке өз ақшаны алып ал, сау болыңыздар дейміз.